Қармақшы аудандық өлкетану ғылыми қызметкері Әзірбек Бақтыбаев республика бойынша үздік қызметкер деп танылды. Тарихи жәдігерлерді көздің қарашығындай сақтап, өңірдің мәдени мұрасын қорғау жолында аянбай еңбек етіп жүрген қарапайым еңбек адамы туралы келесі бейнематериалымызда. Әзірбек Бақтыбаев Қармақшы ауданындағы өлкетану музейінің қызметкері. Ол ел тарихына қатысты құнды деректің құлағы қылтия қалса, қуанатынын айтады. Археологтармен бірге талай тарихты ішіне бүккен көне қалаларды аршу жұмыстарына да белсенді қатысып тұрады. Білікті маманның бұл ізденісі мұражай ішінде, өз ішінде жемісін беріп келеді. Жуырда Астана қаласында өткен Рухани қазына 2023 республикалық фестивалінде еңбегі еленіп, аудандық маңызы бар музейдің үздік қызметкері атанды. Қармақшы қорықтың елі тарихи деректерге, тарихи ескерткіштерге, тарихи тұлғаларға толы осы жер болғасын. Барынша қорықты елім туралы, ежелгі мынау ескерткіштерім Шерграбат, Бәбішмола туралы. Және де біздің осы Қармақшы өңірі мақтанып айтатыны мынау жыраулардың шыққан жері, жыраулардың отаны болғандықтан осы жыраулар туралы деректерменен сол жерде барынша жұмыстарымды көрсеттім. Барлықтары да бүкіл қазақ еліне, күллі түркі еліне танымал тарихи нәрселер ғой айтып жатқан. Сол себепті менің жұмыстарымның біразы әйтеуір көптеген әріптестерімнен осы қолды деп ойлаймын. Қармақшының топырағын түртсең тарих сөйлейді, сондықтан мамандар мәдени мұраларды түгендеуде аянбай еңбек етуде. 8 жыл ішінде аудандық өлкетану музейі біршама байып, жоғалғаны табылып, жоғы бүтінделген. Қазіргі таңда онда 5000-нан астам экспонат бар. Оның ішінде құндылары мына біздің заманымызға дейінгі 4-ші ғасырлардағы мына сақ кезеңіне жататын Шерграбат, Бәбішмола қалашықтарынан табылған керамикалық бұйымдар, сол уақыттарда тұрмыста қолданыста болған ыдыстар, құмыралар сияқты сондай жәдігерлер. Олар енді өзінің сол хронологиялық шеңберіменен жасалу технологиясымен ерекшеленіп қазіргі уақытта құндылы дүниелердің бірі болып тұр. Алдағы уақытта музей қорын құнды қазыналармен толтыруда аянып қалмаймыз. Себебі өскелең ұрпақ өткенге көз жүгіртіп, болашаққа бағдар жасау үшін мұражайдың маңызы зор дейді музей қызметкерлері. Елдос Асан, Ғалымжан Қожақов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.